Масқара, мынаны қараңдар достар. Мына канал 2 апта бұрын ғана ашылған. И уже масқара просмотр 295 мың, 77 мың просмотр, 106 мың просмотр жинап жатыр. Каналда 2860 подписчик. Мені қараңдар. Канал 1 декабрь 2024-те ашылған. То есть қазір 16 декабрь. То есть 15 күн бұрын ашылған канал. Бұл каналдың қандай секреті бар, сендерге қазір айтамын. Именно мынау канал неге атып жатыр? Потому что мынау Гаррис Мод деген ойында спрункидің пышный формасы бар спрункилар, короче, сол модтарды қолданған арқасында қазір сендерге толығырақ көрсетемін. Мысалы қараңдар, сендерге қазір көрсетейін. Мысалы мынау бір канал, иә. Сосын сендерге тағы бір канал көрсетейін. 21 видео салған, 764 подписчик. Дәл сол спрункидің жаңағы модтарын қолданып, қараңдар, бір күнде 68 мың просмотр. Бір күнде 68 мың просмотр жинаған. Именно осы спрункидің пышный формасы бар спрункилардың модын осы Гаррис Модта қолданып. До этого, мысалы, мына хаги-вагиларды істеген, кэтнаптар істеген просмотр жинамаған. Енді қараңдар, осы модты мен жаңа 15 мың теңгеге сатып алдым. Мен бір шетелдік дегенде бір, в общем, русскоязычный бір ютуберден сатып алдым. И міне осы модтар, міне сендерге қазір көрсетемін. Қараңдар. Қазір мен атаковать етпейтін деп қойып қояйын. Міне достар, 10 мод, спрунки модтар, короче, қазір мен сендерге кішкене нетіп қойын, былай дауысын сәлдеп азайтып қойық. Қатты шығып тұр екен. Қараймыз. Міне спрунки модтар, міне бұлар нападайт етеді кәміс күнде, міне қарандар. Міне. Осы спрунки модтармен сендер қазір видео түсірсеңдер, сендер тез просмотр жинайсыңдар. Потому что міне сендерге тағы да бір каналдарды көрсетейін. Мысалы, мына канал ойлаңыз 764 подписчик. Именно осы спрункилардың арқасында тез атып жатыр. Еще мындай канал бар, қараңдар достар. Мына канал қазір 16 декабрь ма, 2024-тің 6 сентябрьда ғана ашылған канал. Міне спрункимен салып жатыр. Бір күнде 53 мың, 2 күнде 34 мың, 89 мың. Это просто жесть какой-то, достар. Чтобы вы понимали, мен сендерге қазір просто көрсетейінші. Мысалы, мына канал Put Milosh деген канал. Скорее всего, мына каналдың автор русскоговорящий, потому что Put Milosh. То есть, типа, милый деген сияқты істеп қойған ғой. Қарандар, чтобы вы понимали, 3 күнде, достар, 270 мың просмотр. 270 мың просмотрын, мынау нишада, RPM примерно $2, 270 мың теңге тапты. Мына видео 270 мың теңге алып келді. Мына видео почти жарты миллион теңге алып келді. Заметьте, мына видео почти жарты миллион теңге алып келді. 478 мың просмотр 5 күнде. Мына видео 287 мың теңге 8 күнде. То есть, суммарно мынан бәрін қоса берсек, бұл масқара қаралым. Сондықтан, қарандар, сендерге осы каналдардың ссылкасын қалдырып кетемін. Міндетті түрде көріңдер. Егер де сендерде осылай тез просмотр, тез монетизацияға шығам десеңдер, осы модтарды қолданыңдар, істеңдер. Бұл модты мен жаңа сендерге айтқандай 15 мың теңгеге сатып алдым, бірақ та сендер менен сатып аламын десеңдер, мен сендерге бұл модты небәрі 10 мың теңгеге сатамын, достар. 10 мың теңге. Осы видеоны YouTube'дан көріп отырсыңдар, описанияда жаңағы Каспи Пейдің сілтемесін қойып кетем. Соған басып, оплата жасап, и чекті маған тоже описанияда телеграм болады, сол телеграмға жіберіңдер, Чина КРГ деген телеграмға. Және де достар, егер де сендер инстаграмнан көріп отырсыңдар, онда маған жекеге жазыңдар. И сосын маған жекеге жазыңдар, сендерге телеграм берем, соған чекті жібересіңдер, и сендерге осы модты берем. Егер де сендер телеграмнан көріп отырсыңдар, онда самый простой вариант, сендер просто аласыңдар да, сендерге шарт қоям. В общем, өзімнің телеграм шарт қоям, Каспи Пейд шарт қоям, соған басып оплата жасап, чекті жібересіңдер и модты сразу аласыңдар. Сондықтан, егер де осы модты қолданып, тез қаралым жинап, осы мысалы неше 16 декабрь қазір жылдың аяғына дейін, осы айдың аяғына дейін монетизацияға тез шығып, осы ақша тауып үлгерем десеңдер, пожалуйста, маған жазыңдар. Мына Гаррис Мод деген ойын, бұл Steam'да 2250 теңге ғана тұрады. Ойынды сатып аласыңдар, модты қолданасыңдар, и все. Запись экрана OBS-пен жасайсыңдар, мысалы мен қазір OBS-пен жазып жатырмын. И выкладывать етесіңдер. Қалай выкладывать етемін? Мысалы, бізге явный пример, осы 4 каналдың ссылкасын қойып қоямын. Мына каналдар примерно қалай выкладывать етіп жатыр, қандай примерно превьюшка қойып жатыр, значок, қандай название, қандай описание, бәрі прозрачно. Примерно осылай істесеңдер, сендерде де просмотр болады. Категория игры, Гаррис Мод, все. Сондықтан, достар, егер де реально байым десеңдер, егер де сендер қандай үлкен, мысалы, қымбат курс, партнерство дегенде ала алмай жүрсеңдер, бірақ та прям YouTube'тан ақша табуға желанияларың бешеный болса, пожалуйста, осы модты сатып алыңдар. Менен 10 мың теңге деген ол не бізде? Достар, ол 3 чашка кофенің бағасы ғой. Былай айтқанда 4 чашка дейікші, 4 чашка кофенің бағасы. Сондықтан маған жазыңдар, сатып алыңдар, YouTube'ға жүктеңдер, монетизацияға шығыңдар, байыңдар. Біз бай болу керекпіз. Байса, қазақ байсын. Сондықтан
смог один сможете и вы. Сендердің қолдарына барлығы келеді, потому что ютубтан басқа ақша тауып жатқан мысалы біз сияқты адамдар, біз дәл сен сияқты көрермен, дәл сен сияқты адамбыз, екі қол бір бас екі көз болды. Просто біз бір нәрсені білеміз, сол нәрсені істейміз. Бізде бір нәрсе бар, сол нәрсені істейміз, мод бар, бізде модпен выкладывать етеміз и ақша табамыз. Сондықтан давайте, кімде кім алғысы келеді, сатып алыңдар, сосын чек жіберіңдер маған телеграмға. Және де достар, сендерге чуть-чуть айтуға ұмытып кете жаздадым. В общем, қараңдаршы. Жаңа сендерге төрт каналды көрсеттім ғой, соларға мини обзор жасап жүрейін, чтобы вы понимали, насколько здесь все легко и просто. Мысалы, мынаны қараңдар. Мынау, который почти жарты миллион теңге алып келген, 6 күнде жаңа Пути Милош деген канал. Короче, особенный, ничего особенного не снимает, просто запись экранын қосады, сосын фантазияларын қосады да білгенін жасайды, короче. Ана жерге барып атады, қашады, секіреді, өледі, тіріледі, сөйтіп. На каналдардың ссылкасын қалдырып кетіп, өздерің кіріп қараңдар, что у вас было представление, вообще, что снимают, как снимают, деген сияқты. Если честно, мен бұндай до того легкий нишаны мен бірінші рет көріп тұрмын бар ғой. Просто Гаррис Мод 2006 жылы шыққан ойын, соған модты жазасың, запись экранын қосасың, мысалы OBS-пен все. Түсіресің, саласың, мен саған ақша міне. Мынау модтардың бәрі бесплатно, мысалы, мынау жерде, мысалы, сендерге просто көрсете салайын. Мысалы, мынандай қабырғаға жазады, мысалы, сендер көрген шығарсыздар, бұл бесплатный мод, мысалы. Типа, мысалы, қара түспен жазың десе, қара түспен жазасың, былай сен сары түспен жазың десе, сары түспен жазасың, мысалы. Лайк. Осылай призыв жасайды, короче, лайк бас деген сияқты, типа, сердечко қойып қояды. Фонарикті қосады, одан кейін ата түсін. Все. Вообще мына ойынды, мына запись экранын жасағанда бізде ешқандай стратегия жоқ. Потому что біздің потенциальный көрермендеріміз, ол кішкентай балалар, олар просто динамика болса, ол атады, қашады, өледі, секіреді. Сосын мысалы, мына канал мысалы, тоже самое. Бір күнде 53 мың подписчик жинаған, 4 мың подписчик. 4 күнде 53 мың просмотр. Бәрі бір-бірден қайталайды, бас жағынан мынандай лайк деген басады. Барады. Мына жерде еще зомбиді қосып жүрген. SKP-096 деген. Бұл зомби, короче, тоже популярный. Бұл зомби тоже жақсы просмотр жинайды, и бұл вообще бесплатный мод. Прям Steam'ның өзінде бар. Обязательно Steam'нан сатып алыңдар, достар, чтобы мына бесплатный модтарға доступ болатындай сендерге. 2250 теңге Steam'да мына ойын. Модты менен 10 теңге сатып аласыңдар. Осылай қояды, соқсады, төбелеседі, бүйтеді, сөйтеді, короче. Ойлаңдаршы, 2006 жылы шыққан ойын. Тоже міне 754 подписчик, 68 мың просмотр. Ойлаңдаршы, бір жарым күнде. Міне дәл осы карта, мына карта лабиринт деген карта, бесплатный тоже. Мына жерде спрункимен зомбилар төбелестіріп қойған. Мына жерде то же самое. Мына жерде бірақ та басқа карта. Мына жерде карталар көп, короче. Мысалы, сендерге карта керек болса, открыть мастерскую деп жоқ олай емес даже. Дополнение, и мына жерде популярные и карты. Мына жерде міне қаншама карталар на любой вкус и цвет. Лучшие карты деген бар. В общем, бесплатно скачать етіп алып, установить етіп ойнай беруге болады. В общем, оружияның түр-түрі бар мына жерде. В общем, Гаррис Модты үйреніп алсаңдар, сендер Гаррис Мод деген ойынды үйреніп алсаңдар, сен считайте, что вы целый профессионал освоили, потому что Гаррис Модты біреу үйреніп аласың, бұл ниша долгосрок, потому что Гаррис Мод уже қаншама жыл осы келе жатыр, просто уже новый модтар шығады, новый модтарды, короче, новый мод, постоянно новый хайп персонаж шыға ма, обязательно Гаррис Модта моды шығады, сол модын істейсіңдер, ойнайсыңдар, и сол модтарды мен, в общем, сендерге сататын боламын, бәрін білемін мен, и бәрін мен жаңа сатып аламын да, сендерге арзанға сататын боламын. Сондықтан мінекей, реально сатып аламын десеңдер, маған телеграмға, в общем, жаңағы Каспи Пейдің сілтемесін басып, оплата жасап, чекті маған телеграмға жіберіңдер, и сендерге осы модты беремін. Ал егер де сендерге кері байланыс керек болса, мысалы, или мысалы полный сопровождение керек болса, сендер менен мысалы консультация алсаңдар болады, немесе менен партнерствоны алсаңдар болады. В общем, партнерство деген бар, консультация деген бар, наставничество деген бар. В общем, егер де сендерге кері байланыспен сендерге наставник болып по полной программе үйренемін десеңдер, онда маған инстаграмға, менің инстаграм china.krg, инстаграмға жазыңдар. Или может телеграмға да жаза берсеңдер болады, мысалы. Солай менен жаңа полноценный обучениеді алсаңдар болады. Ол уже, оның уже бағасы басқаша болады, в общем. Бағасы қымбатырақ болады.